Обновленные данные о текущей паводковой ситуации в стране готовы озвучить на брифинге в службе центральной коммуникации. Ельдана, приветствую вам, слово. Рахмет, Ботагөз, қайырлы күн, құрметті көрермен. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Добрый день, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире о ситуации по паводкам в стране. Дәл қазір су тасқынына қарсы кезеңде қабылданатын шаралар туралы айтамыз. Спикерлеріміз Zoom платформасы арқылы тікелей байланыста таныстырып өтейін. Журавлев Евгений Николаевич, солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз хатшысы. Көбиева Гүлбағда Қайратқызы, Ақтөбе облысы әкімінің баспасөз хатшысы. Аяулым Кикиева, Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті төтенше жағдайлардың алдын алу басқармасының маманы. Евгений Николаевич, вам предоставляется слово. Вы на связи. Добрый день, уважаемые журналисты. Сейчас обстановка на территории области остается сложной, но тем не менее стабильной. Мы начнем с Сергеевского водохранилища. Сейчас оно заполнено на 169%. Перелив через гребень плотины данного гидротехнического сооружения составляет 169%. То есть перелив составляет 3 метра 60 сантиметров, извините. Здесь мы наблюдаем стабильное снижение уровня перелива, в частности, за сутки на минус 3%, на минус 3 сантиметра, извините. Что это значит? Что вторая волна паводка, она сейчас проходит как раз Исильский район, расположенный ниже, это на реке Исиль, Исильский район. Здесь установлен уровень воды в Исильском районе на гидропосту села Покровка повысился на 27 сантиметров, села Новоникольская на 29 сантиметров. Однако новых случаев подтопления не зафиксировано, и их не прогнозируется. То есть вторая волна, по-любому, она не будет, как говорится, такой же, как первая волна, где у нас был перелив над Сергеевкой 4 метра 25 сантиметров. Итак, 3 метра... Да, 4 метра 25 сантиметров. Это был перелив у нас первой волны. В Петропавловске снижение на 4 сантиметра за сутки уровня воды. В селе Долматово на границе с Российской Федерацией этот показатель снизился на 5 сантиметров. То есть идет стабильное снижение. Это первая волна, она у нас уходит. Ей на смену приходит вторая волна. Вот. Тем не менее, повторюсь, что мы ничего катастрофического в этом не видим, и новых подтоплений не зафиксировано, и нам их не обещают специалисты Казгидромета. Сейчас обстановка такая. Сначала паводка в Иской была подтоплена 3419 домов, сейчас вода ушла из 196 домов. В данный момент подтопленными остаются по области 3223 дома, подтопленных придомовых территорий 1115. Всего по области было эвакуировано 14 388 человек, из них 3596 детей. В данный момент вернулись домой 764 человека, из них 200 детей. С эвакуированными 13 396 детей. В пунктах размещено 906 человек, из них 159 детей. И находятся у родственников 12 718 человек. Из них 3237 – это дети. Но в основном, как видите, все-таки предпочитают оставаться у родственников, нежели в эвакопункты идти. Но у нас, я скажу, небольшой такой положительный момент, что буквально несколько дней подряд по решению акима области около 100 семей, это более свыше 240 человек, которые находились в эвакопунктах в школах города Петропавловска, они сейчас переселены в новое студенческое общежитие одного из колледжей города. Там достаточно комфортные условия. То есть сейчас в городе Петропавловске находится 5 эвакопунктов, включая вот этот последний, и 8 эвакопунктов в районах, тоже в селах, прибрежных селах. Сейчас на противопаводковых мероприятиях в области задействованы спасатели как департамента ПЧС, так и приданные силы МЧС из городов Астана, Туркестанская, Карагандинская, Павлодарская, Улытау областей. Убыли у нас представители департамента ПЧС города Алматы и областей, области Абай. Порядка 110 человек. Ну, в принципе, они свою задачу сделали, и большой мархмед за это. В общем-то, мы их торжественно проводили. Много очень хороших слов было сказано местными исполнительными органами, департаментом ПЧС, представителями населения в их адрес. Они очень нам помогли. Но сейчас вот эта группировка,
местные исполнительные органы, Росгвардия, волонтеры, взаимодействующие организации, плюс силы МЧС, составляют в области 4296 человек личного состава, 885 единиц техники, порядка 500 мотопомп, 133 плавательных средства и 3 воздушных судна. Проводятся также работы по откачке воды, 749 тысяч кубических метров откачанной воды, по очистке арыков, заготовке мешкотары. Вот сейчас, вот, допустим, уложено 337 тысяч. Это более 1000 штук мешкотары за сутки вот, уложено с инертным материалом. То есть мы продолжаем укреплять защитные сооружения наши. То есть как бы вторая волна паводка, все равно мы все-таки готовимся по-любому, не расслабляемся. Ну, круглосуточно штабы в Петропавловске, районах СКО работают. Паводковая ситуация находится в режиме постоянного мониторинга и контроля как со стороны Министерства МЧС, так и местных исполнительных органов. Спасибо, доклад закончен. Рахмет, Евгений. Гүлбахда ханым, Ақтөбе облысындағы жағдай туралы айтып берсеңіз. Қайырлы күн, құрметті әртестер, телекөрермендер. Ақтөбе облысындағы су тасқыны жағдай туралы айтатын болсақ, ол қазіргі таңда бізде баршаңызға мәлім 6 аудан және 1 қалада, яғни Ақтөбе қаласында төтенше жағдай жарияланған. Жалпы жұмыстардың барлығы да облыс әкімінің басшылығымен өтетін жедел штабтың бақылауында, қадағалауында. Жалпы облыста қазір енді тек қана бір ғана ауданда жағдай аса мәз емес. Ол дегенмен Қорғаныс министрлігі, жергілікті атқарушы билік және төтенше жағдайлар министрлігінің күшімен бөгетті нығайту жұмыстары Құйлыс, Жайсаңбай және Белшер ауылдарында жүріп жатыр. Айта кететін жайт, осы уақытта жаңа аталған ауылдарда күштер мен арнайы техникалардың көмегімен 15 шақырым болатын ұзындығы бөгет нығайту жұмыстары жүргізілді және 78 мыңнан астам қапшық төселді, қап төселді және 62 мың тонна инертті материал төселіп, ауылды су басудан су тасқына қарсы тосқын болатын жағдайлар жұмыстарды атқарудамыз. Одан бөлек жалпы енді су тасқыны салдарын жою мақсатында арнайы комиссия құрылды. Қазіргі таңда облыстың осы су тасқына зардап шеккен азаматтарының барлығы жан-жақты көмек көрсетілуде. Атап айтатын болсақ, бізде ең бірінші бір реттік әлеуметтік төлем жүзеге асырылып жатыр. Ол қазіргі таңда 1881 азамат, яғни өтініш иесі 613 миллион теңгеден астам бір реттік төлемді алып үлгерді. Одан бөлек жаңағы арнайы комиссия материалдық шығынды есептейтін құрылып, 11 сәуірден бастап төлемдерді жүргізіп жатыр. Яғни ол дегеніміз не? Ол бүлінген мүлік, кейбір адамдардың үйлері жарық болуы мүмкін, кейбір адамдардың үйінде жаңағыдай бір жерлер құлауы мүмкін деген сияқты. Ол сондай жағдайларда осы арнайы комиссия шешімімен материалдық шығынды өтеу бойынша төлем жүргізіліп жатыр. Ол 215 ақтөбелік отбасы 433 миллион 284 мың көлемде ақша шоттарына жіберілді. Шаруалар да көмектен тыс қалып жатқан жоқ. Қазіргі таңда облыс бойынша 3232 мал өлген болса, соның барлығы дерлік көзі жойылды. Оған арнайы инсинератор әкелінген болатын, дезинфекциялық жұмыстар жүргізілді. Жалпы өңірде эпизодиялық және эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Ал осы шаруаларға көрсетілген көмек бойынша, яғни түйеге, жылқыға, ірі қара және ұсақ малдарға берілген ақша 35 миллион теңгені құрайды, яғни 246 мал басына біздің арнайы мамандар, арнайы комиссия ақша бөлді. Ал бюджеттен бөлінген қаржы бұл бағытта 2,2 миллиард теңгені құрайды. Тағы да бір көмектің түрі ол гуманитарлық көмек. Жан-жақтан, облыстардан, шетелдерден гуманитарлық көмектер келіп жатыр. Біздің арнайы орталық, анаға тағзым орталығында барлық гуманитарлық көмектер жан-жаққа таратылып жатыр. Мысалы, кеше осы су тасқынынан зардап шегіп отырған Ырғыз ауданына біз 23 тонна жанар-жағармай, 22,2 тонна азық-түлік және киім-кешек жеткізген болатынбыз.
тағы айтатын бір мәселе, ол су тасқыны салдарынан мынау бүлінген мүлік, яғни жылжымайтын мүлік, баспана салу мәселесі. Қазіргі таңда 2451 үй зардап шекті деген есеп бар. Оның ішінде жеке тұрғын үй құрылыстары, саяжай үйлері, 595 үйді салу жоспарда бар. Күні кеше өткен аптада облыс басшысы Асхат Берлешұлы Шахаров Ойыл және Қобда аудандарында болып келді. Жергілікті тұрғындармен кездесіп, сол жердің ахуалын бағамдады. Қобда ауылында қазір 69 үйдің қазығы қағылды. Негізі бұл жерде 150-ге жуық, жалпы Қобда ауданы бойынша 150-ге жуық үй салынады деген жоспар бар. Ал тағы да су тасқынан зардап шеккен, ең көп зардап шеккен аудандардың бірі Ойыл. Ойыл ауданында Қаратал ауылында біз 178 үйді салайын деп отырмыз. Ал Ойылдың өзінде Екпетал, Жаңаба және Қараталдың кейбір аудан орталығына көшем деген тұрғындары үшін үй салынатын болады. Жалпы тұрғызылатын үйдің саны 200-ден асады. Жалпы жағдай бақылауда, облыс әкімінің тікелей бақылауында жағдай тұрақты. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Гүлбағда ханым. Ал дәл қазір Шығыс Қазақстан облысындағы жағдай туралы білеміз. Аяулым ханым, сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қазіргі уақытта Шығыс Қазақстан облысының орташа таулы аймақтарында және де таулардың оңтүстік беткейлерінде қар жамылғысының қарқынды еруі байқалады. Нәтижесінде таулы өзендердегі су деңгейі көтерілуі мүмкін деп болжанады. Жалпы су тасқыны қаупі қазіргі таңда Шығыс Қазақстан облысының солтүстік шығыс және шығыс өңірлерінде болуы мүмкін деп болжанады. Барлық гидротехникалық құрылыстар қазіргі таңда штаттық режимде жұмыс істеуде. Гидрологиялық бекеттердегі су деңгейі сыни деңгейден төмен, яғни өзендердің жағасынан екнеулерінен шығуы байқалмайды. Жалпы жағдай тұрақты, су тасқыны жағдайын уақытылы бақылау үшін тұрақты түрде таулы өңірлерге аэровизуалдық тексерулер жүргізіледі. Жергілікті атқарушы органдармен мобильдік топтар құрылды. Аталған мобильдік топтар күн сайын су тасқыны учаскелеріне бақылау жүргізеді. Және де бақылаудың нәтижесін облыстық штабқа жеткізіп отырады. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес біздің облыс аумағында алдын алу іс-шаралар жоспары бекітілген. Қазіргі таңда аталған іс-шараға байланысты жергілікті атқарушы органдармен өзендердің түптерін тереңдету, арналарын бекіту, мөлшек қаптарды төсеу бойынша жұмыстар атқарылуда. Жалпы жергілікті атқарушы органдармен өзен арналарын, арықтарды және де көпірлерді тазалау бойынша жұмыстар толығымен аяқталды. Және облысымызда жедел штаб құрылған, штабта барлық қызметтердің жұмыстары үйлестіріледі. Қажетті мөлшерде күштер мен құралдар әзірлікке келтірілді. Жалпы жағдай тұрақты және де бақылауға алынған. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, аяулым ханым. Құрметті көрермен, ал бізде әзірге осы. Алдағы уақытта тікелей эфирде қайта жүздескенше.